Жылдағы игі дәстүрге айналған мектепке жол қайырымдылық акциясы азғамтылған көппалалы отбасылар және жетім немесе атана қамқорлығынсыз қалған жеткіншектерді жаңа оқу жылына дайындауға бағытталған. Биылда бұл шара қаладан бөлек әдеттегідей облыста да жалғасады. Осы көмекті алу үшін бізде көбіне қоғамдық қабылдау бөлмесіне жүгінген ата-аналарға біз бірінші орында қолдау білдіруге тырысамыз. Жалпы Нұр Отан партиясының фракция мүшелері, облыстық қалалық мәслихат депутаттары, кәсіпкерлеріміз бұл шарадан тыс қалып жатқан жоқ. Жалпы облыс бойынша аудандарды қосқанда 600-ге жуық бала бізде мектепке жол акциясына қатысып, кішкентайда болса ата-анасына көмек болсын деген мақсатпен құрал жабдықтармен, киім-кешектермен қамтамасыз ететін боламыз. Шараға ата-аналар мен қалалық мәслихат депутаттары қатысты. Партия мүшелері балаларға сөмкелерді өз қолымен табыстап, оқуда озат болыңдар деп сәт сапар тіледі. Көп балалы ана болсам да бұрын өзім қосымша жұмыс жасағанмын, қосымша жұмыста жүргенмін. Енді қазір былтырдан бері өзім үйде отырғасын баламен көмек керек. Кәдімгідей енді бір адам табысы кәдімгідей аз болады ғой, екеуміз жүргенде білінбейтін еді. Биылғы жыл енді шамалы кәдімгідей көріп қалады екен жалғыз адам жұмыс жасаған. Сондықтан көмекке жүгіндім, келдім, осында көмек сұрадым. Рахмет, әйтеуір шақырды, балдарыма беріп жатыр. Шараға кәсіпкерлер үнемі қолдау білдіріп отырады. Мысалы, өткен жылы жиналған қаржының тең жартысы демеушілердің тарапынан болған. Былтыр қала бойынша 655 бала мектепке қажетті киім-кешек құрал жабдықпен қамтылса, биыл ай соңына дейін 300-дей оқушыға көмек көрсетілмек. Ұйымдастырушылардың сөзінше ата-аналардың тілегі әртүрлі. Бірі мектеп құралдарын сұратса, екіншісі киім-кешек алып беруін өтінеді. Бұл шара ай соңына дейін жалғасады. Қыркүйекке дейін қала бойынша 300 баланы қамту жоспарланып отыр. Азамат Абілқайыр, Қалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.